Кеңестеріңіз керек ағайын. Кеңесіп пішкен тон келте болмайды деген ғой атамыз қазақ. Мен өз қалқадарымша тырбыңдап бірнеше ауқымды жобаларды бастаған болып жатырмын. Біраз адамдар қолдап, қоштап жатыр. Оларыңыз үшін мыңда бір рахмет. Біріншісі, зиянды сусындар мен заттарға соғыс жариялау. Халықтың назарын осы жан шошырлық статистикаға аудару үшін хайп қылық жасап, елдің алдында арақ, сыра, газдалған сусындарды шағып, темекені уқалап, сындыруға тура келді. Оны видео арқылы таратуда қолға алды командамдағы жастар. Бірақ ол шараның масаның зыңы да құрлы әсері бола қоймайтынын біліп отырмын. Өздеріңіз есептеп қарасаңыздар, шынында да жан шошырлық цифрлар ғой. Елімізде жылына біздің өмірімізді қысқартуға арналған сусындар мен темекінің өндіру мөлшері арақ 26,5 миллион литр, 257 миллиард теңгеге шығады екен. Сыра 270 миллион литр, 136,5 миллиард теңге. Ал темекі 15,8 миллиард дана, 78,5 миллиард теңгеге. Ал зиян сусындар 388 миллион литр, 97 миллиард теңге. Бәрін қосқанда 600 миллиард теңгеге жуық ақшамызды өзімізді құртуға, денсаулығымызды құртуға жұмсап жатырмыз. Бұл айсбергтің шығыны. Егер осыған фастфудты, сағызды, басқа да толып жатқан зиянды заттарды қосатын болсақ, сұмдық цифр шығатынына күмән жоқ. Азық-түлік дүкендеріне кіретін болсаңыз, 70%-ға жуық заттар зиянды заттар. Егер біз өзімізді саналы еліміз, болашағымызды өзіміз жасай алатын халықпыз десек, неге осы зиянды заттардан саналы түрде бас тартпасқа? Шаман келсе, соны өндіретін заводтарды тапқызып таста. Немене бос әңгіме айтып, елдің басын қатырып жүрсің деген ағайындар да табылды. Билік қолында болса да, мен оны істемес едім. Неге? Бірінші, өйткені тиім салумен еш проблеманы шешуге болмайды. Екінші, не нәрсе тиім салынса, соған адамдардың құмарлығы қоза түседі. Үшінші, біз зайырлы қоғамда тұрамыз. Ешкімнің құқығын таптауға жол жоқ. Енді осы жобаны қалай халықтық сипат алып, шынымен осы зиянды заттардан елімізді тазартуға болады. Ол мүмкін екеніне мен сенімдімін. Тек ақылдасып, берекемен шешу керек. Көптеген зиянды заттардан құтылсақ, орнына қазақтың айраны мен қымызы, шұбаты, басқа да заттары сұранысқа ие болып сатыла бастар еді. Ақша ауыл шаруашылығын жүргізіп жатқан ағайындарға барар еді. Мен енді ары қарай не істесем болады деп басым қатып жатыр. Мынандай жоспарлар құрып жатырмын. Бірінші, денсаулық саласында абыройы бар аузы дуалы ғалымдарды шақырып, осы зиянды заттар жазылмас ауру мен өлім әкелетін түсіндіретін қарапайым да түсінікті роликтер жасап, соларды YouTube, WhatsApp арқылы халыққа тарату. Әрине, сіздердің көмектеріңізбен. Екінші, зиянды заттарды сатпайтын дүкендерге, асханаларға, кафелерге таза деген белгі беріп, оларды жарнамалап, саудасы жүргеніне ықпал жасау. Үшінші, зиянды заттарды қолданбайтын ауылдарға таза деген, мүмкін келісіп басқа бір ат, басқа бір белгі табармыз, оларды насихаттау. Төртінші, таза қоғам, не саналы қоғам айдары мен марафондар, басқа да түрлі шаралар ұйымдастыру. Бесінші, барлық оқу орындарында мектеп, колледж, университет саналы қоғамға ықпал еткісі келетін дәрігерлер мен ғалымдарды ұйымдастырып, лекциялар өткізу. Адамдар неге осындай зиянды заттарға құмар? Бұл нәпсі деп аталады. Ауру болса да әдет қалмайды дейді. Бұның бәрі әдетке айналып кеткен. Ал осындай зиянды заттарды өндіретін компаниялар адамның осы осалдысын өте жақсы біледі. Олар түрлі дәмдеуіштер қосып, түрлі біздің құмарлығымызды қоздыратын бір әдіс тәсілдерді ойлап табалған. Енді бұдан қалай бас тартуға болады? Мен өз басымнан өткіздім. Мен де сіздер сияқты кезінде жасыратын жоқ. Арақты да, сыраны да, кей кезде газдалған сусындарды да, майлы тамақтарды да бір адамдай жақсы көретімін іштім. Сонан кейін
өзімді зерттей келе, әсіресе нейробиология ғылымын зерттей келе, мен өзімнің тәуелділігімнен қалай құтылатын жолдарды анықтап тауып алдым да, өзіме тәжірибе жасап, бүкіл зиянды әдеттерімнен құтыла алдым. Қазір әр ағымға келген мыңдаған адамдарды осы әдеттерден бір-ақ айдың ішінде құтылтып, алғыстарын алып жатырмын. Егер де сізде де осындай зиянды сусындарға, зиянды заттарға тәуелділік болса, болмаса сіздің таныстарыңызда, туыстарыңызда тәуелділік болса, оларды Нұрсила деген YouTube-тағы менің каналыма шақырыңыз. Сол жерде мен оларға тегін видео, тегін лекциялар арқылы көмектесе аламын. Ал ол тәуелділіктен бір рет құтылғаннан кейін ары қарай оларға жоламайтын боласыз. Әрине, жаңағы газдалған дәмді сусындардың орнына қарапайым су ішу, өте майлы тамақтардың орнына каша болмаса жеміс жидек жеу адамдарға өте оңай шаруа емес. Бірақ оны үйренуге болады. Оның құны ар жағында сіздің өміріңіз, сіздің денсаулығыңыз тұр. Әрине, бұдан да басқа қоғамда проблемалар толып жатқанын білемін. Коррупция, жұмыссыздық, қылмыстар жетіп артылады. Бірақ осы бір проблеманы ел болып, жұрт болып орнынан қозғай алсақ, басқа да проблемаларды шеше аламыз деген үміт бар. Не ақыл қосасыздар ағайын? Жалғыздың үні жаяудың шаңы шықпайды деген ғой дана қазақ халқы. Егер де сіз осы құрғыр сусындарды ел болып құрталамыз деген сеніміңіз болса, осы видеоны бөлісіп, тарата жүріңіз және өз пікіріңізді қалдырыңыз. Құрметпен Ахметбек Нұрсила деген қандастарыңыз.